Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біз бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы электролиттік диссоциациялану теориясы тұрғысынан қышқылдардың қасиеттері. Қышқылдар туралы біз 8-ші сыныпта мәлімет алған едік. Қышқылдар бұлар металл атомдарына орын ауыстыруға бейім сутегі атомы мен қышқыл қалдығынан тұратын күрделі заттар еді. Ал енді электролиттік диссоциациялану теориясы тұрғысынан қышқылдар дегеніміз. Бұлар ерітіндіде, немесе қышқылдар диссоциацияланғанда ерітіндіге катион ретінде тек сутегі катиондарын бөлетін заттар. Ал енді негізгі мақсат қойтейік. Демек, қазір айтып кеттік, демек қышқылдар бұлар сулы ерітіндіде сутек катиондарын бөлетін заттар. Тек қана сутек катион емес, сонымен қатар қышқыл қалдықтарынан да аниондарына диссоциацияланатын заттар. Мысалға, тұз қышқылын алатын болсақ, иондарға ыдырататын болсақ, сутегі катионы H+, және қышқыл қалдығы анионы хлор минусқа ыдырайды. Демек, қышқылдар дегеніміз ерітінділерде сутегі катионы мен қышқыл қалдығы анионына ыдырайтын күрделі заттар екен. Енді қышқылдар табиғатта да кездеседі. Табиғи қышқылдарға мысалға алманың құрамындағы алма қышқылы, жүзім қышқылы, құмырсқа қышқылы, сірке қышқылы, валериан қышқылы, өте көп пальмитин, стеарин, бұларда майлардың құрамында кездеседі. Майлардың құрамында қосылыс түрінде кездеседі. Ал енді қышқылдар, біз сол 8-ші сыныпта өткен кезде агрегат күйіне байланысты қатты қышқылдарға бөлген едік. Қатты қышқылдарға фосфор қышқылы, бор қышқылы жатқан еді. Сұйық қышқылдарға азот қышқылы, күкірт қышқылы, сонымен қатар газ күйіндегі үшқош деген едік. Хлор сутек, күкірт сутек, бұлар газ күйінде кездесетін қышқылдар. Қышқылдар емес, негізі суда еріткен кезде қышқылға айланады. Сонымен қатар қышқылдар тұрақсыз әдетте жіктелетін еді, оған көмір қышқылы мен күкіртті қышқыл жатады. Бұл реакциядан кейін, егер көмір қышқылы мен күкіртті қышқылы түзілетін болса, олардың орнына көмір қышқыл газы мен су, күкіртті газ бен су жазылады. Яғни олар реакциядан кейін ыдырап кетеді. Сол себепті тұрақсыз қышқылдарға жатқызамыз. Қышқылдарды жіктейтін болсақ, ең бірінші құрамындағы оттектің болуына, кіруіне байланысты екіге бөлінеді. Оттекті, оттексіз. Енді өзі айтып тұр, құрамында оттек болса оттекті қышқыл, ал енді оттек жоқ болса оттексіз қышқылдарға жатады. Ал енді негізілігі құрамындағы сутектің санына байланысты. Сутектің саны біреу болса, бір негізді, сутектің саны екеу болса, екі негізді, сутектің саны үшеу болса, үш негіздіге жатады. Жалпы 8-ші сыныпта бір негізді және көп негізді деп жіктеген едік. Құрамында сутектің саны біреу болса, бір негізді, екі немесе одан көп болса, көп негізді, бірақ нақты екі негізді, үш негізді деп жіктеледі. Диссоциациялану дәрежесіне байланысты күшті, әлсіз және орташасы бар еді. Күшті қышқылдар, бұлар күшті электролиттерге жатады. Тұз қышқылы, азот қышқылы, күкірт қышқылы, бұдан басқа бром сутек қышқылы, йод сутек қышқылы, бұлар күшті қышқылдар. Әлсіз қышқылдар, көмір қышқылы, одан кейін фтор сутек қышқылы, күкірт сутек қышқылы, сірке қышқылы, бұлар әлсіз қышқылдарға жатады. Ал енді орташа қышқылдарға орта фосфор қышқылы, одан кейін азотты қышқылы, күкіртті қышқылы жататын еді. Ұшқыштығы бойынша ұшқыш қышқылдарға тұз қышқылы, азот қышқылы, күкірт сутек қышқылы, демек аузы ашық болса ұшып кетеді, ал ұшқыш емеске күкірт қышқылы мен орта фосфор қышқылы жатады. Тұрақтылығы бойынша күкірт қышқылы мен тұз қышқылы тұрақты күйінде сақтала береді. Тұрақсызға жоғарыда айтып кеткен едік. Реакциядан кейін егер көмір қышқылы мен күкіртті қышқыл түзілетін болса, су мен көмір қышқыл газына, сонымен қатар су мен күкіртті газға ыдырап кетеді дедік. Суда еритіндер өте көп. Енді біз қазір 8-ші сыныптың материалы бойынша көретін болсақ, тек қана кремний қышқыл суда ерімейді, қалған қышқылдардың барлығы суда ериді деп қарастырамыз. Органикалық қышқылдардан басқа, жоғары органикалық қышқылдардан басқа. Енді химиялық қасиеттеріне тоқталатын болсақ, барлық қышқылдар, суда еритін қышқылдар диссоциацияланады. Диссоциацияланған кезінде сутек катион мен қышқыл қалдық анионына ыдырайды. Индикаторға әсері лакмусты қызыл түске бояйды, метилоранжды қызғылт түске бояйды. Ал фенолфталин өзі түссіз, қышқылдық ортада түсін сақтайды, түсі өзгермейді. Енді металдар мен
Одан кейін металл оксидтерімен, яғни негіздік оксидтермен, негіздермен тұздармен реакциясына тоқталайық. Металдармен реакцияға түскен кезде металдардың электрохимиялық кернеу қатарында сутекке дейінгі болған металдар қышқылдармен реакцияға түседі. Сол кезде тұз бен сутек бөлінді. Бұл жерде электролит қышқыл мен тұз. Сол себепті тек қана қышқыл мен тұзды ғана иондарға ажыратамыз. Сутек катион мен хлорид ионына, мына жерде алюминий мен хлорид ионына. Ұқсас иондар тек қана хлор болғанды хлорлар жойып жіберсек, қысқартылған иондық деңгейінде алюминий, 6 сутек катионы, 2 молекула алюминий катионы және су молекуласы түзілді. Бұл жерде жай заттардың тотығы дәрежесі 0-ге тең, сол себепті бұл катион мен атомдарды, яғни бөлшектерді, молекулаларды бір-бірімен жоюға болмайды. Сонда қысқартылған ион деңгейінде сақталады. Металл оксидтермен реакцияға түскен кезінде де тек қана күшті электролиттерді ғана иондарға ажыратамыз. Металл оксидтері, оксидтер, су иондарға ажырамайды. Сонда күкірт қышқылы сутек катионы мен қышқыл қалдыған ионына, мыс сульфатымыз металл катионы мен қышқыл қалдыған ионына ажырайды. Ұқсас иондар бұл жерде тек қана сульфат болғанда сульфаттарды жойып жіберсек, қалады екен мыс оксиді мен сутек және мыс су. Бұл қысқартылған иондық деңгей. Негіздермен әрекеттесу, бұл жерде суда еритін негізді алатын болсақ, иондарға ажыраған кезде суда еритін негіздер металл мен гидроксид, қышқылдар сутек пен қышқыл қалдығына ажырайды. Тұздарымыз металл атом мен қышқыл қалдығына. Демек иондарға ажыратып жаздық. Бұл жерде нитрат иондары, натрий иондары бір-бірімен жойылып кетеді. Теңдіктің оң жағында сол жағындағылар. Сонда қалады гидроксид топ пен сутек және су. Қысқартылған иондық деңгейі. Демек күшті негіз бен күшті қышқылдың арасында жүретін реакцияны біз бейтараптану реакциясы деп атайтын едік. Ал енді тұздармен әрекеттесу, тұздар мен қышқылдар реакцияға түседі қашан? Реакциядан кейін газ түзілсе, немесе тұнба түзілсе. Енді бұл жерде барий сульфаты тұнба болып тұр. Қалғандары барий хлориді күшті электролит, күкірт қышқылы күшті электролит, хлор сутек күшті электролит. Сонда тек қана барий сульфаты иондарға ажырамайды, қалғандарын иондарға ажыраттық. Барий хлоридін металл атомы мен қышқыл қалдығына, күкірт қышқылын сутек катионы мен сульфат ионына, одан кейін тұз қышқылын сутек катионы мен хлорид иондарына ажыраттық. Ұқсас иондар бұл жерде хлоридтер и сутек. Сонда қалады барий катион мен сульфат және барий сульфат қалды. Мына өстіп қышқылдардың электролиттік диссоциациялау теориясы тұрғысынан жазған кезде бұл жерде металдарды, металл оксидтерін, одан кейін тұнбаны, суды иондарға ажыратпаймыз. Қалғандарын иондарға ажыратып, толық және қысқартылған иондық теңдеулер құрылады. Ал енді осы тақырып аясында тағы бір айтып кететін нәрсе, көптеген қышқылдар түссіз болып келеді. Мысалға тұз қышқылы түссіз, күкірт қышқылы түссіз, бірақ солардың ішінде таңқурай түсті марганец қышқылы бар. Қышқылдар индикатор түсін өзгертедік. Жоғарыда лакмустың түсін қызыл түске, метилоранж түсін қызғыл түске бояйды дедік. Демек, химиялық қасиеттерінен олар металдармен, негіздік оксидпен, екі дайлы оксидтермен реакцияға түсе береді. Оксидтермен, негіздермен, тұздармен әрекеттеседі. Мына солардың барлығын көріп шықтық. Енді келесі осы қышқылдардың қолданылуына тоқталсақ. Күкірт қышқылы күшті электролит, сол себепті аккумуляторлар сұйықтығын дайындауда, тыңайтқыштар алуда. Ал енді сонымен қатар қағаз жасауда қолданылады екен. Тұз қышқылшы. Тұз қышқылы дәнекерлеуден бұрын металдарды тазарту үшін қолданылады. Сонымен қатар асқазан солының құрамында кездеседі екен. Азот қышқылы негізінен бұл тыңайтқыш ретінде қолданылады. Тыңайтқыш және қопарғыш заттар жасауда. Орта фосфор қышқылы бұл да тыңайтқыш ретінде және сусындарға консервант ретінде қолданылады. Көмір қышқылымыз газдалған сусындар алу үшін қолданылса, фтор сутек қышқылы шыны өңдеуде қолданылады екен. Ал енді тақырыпқа байланысты бір екі есеп көретін болсақ, массасы 10 грамм магний оксидіне күкірт қышқылын әсер еткенде түзілетін тұздың массасы. Магний оксидіне қосамыз күкірт қышқылын, шығады магний сульфаты мен су. 10 грамм магний оксид екен, магнийдің атомдық массасы 24-ге тең, оттек 16-ға тең, қоссам 40. Түзілетін тұздың тұз, магний сульфаты тұз. Магнийдің емер 24-ге тең, күкірт 32-ге тең, оттек 16-ны 4-ге көбейтсек 64, барлығын қоссам 120 шығады.
төбесіне x қоямыз. Демек, x табу үшін 10-ды көбейтеміз 120-ға, бөлеміз 40-қа. 120-ны 40-қа бөлсем 3, 10-ға көбейтсем 30 грамм. Демек, массасы 10 грамм магний оксидіне күкірт қышқылымен әсер еткенде түзілетін тұздың массасы 30 грамм екен. Демек, 30 грамм магний сульфаты шығады. Екінші есеп, 880 грамм темір сульфидіне азот қышқылымен әсер еткенде түзілетін күкірт сутектің көлемі. Бұл жерде енді жай ығыстырып шығарды деп ойлап жазылған екен. Негізі бұл 930 реакциясында да түсуі мүмкін еді. Темір сульфидіне қосам азот қышқылын. Шығады темір нитраты. Қосылған H2S. Өзі шарт қойған екен, осылай жаздық. 880 грамм. Емер 56-32-ні қосам 88. Күкірт сутектің көлемі деп жатыр. Демек, литр болған екен, астына қалып жағдай қоямыз. Сонда x табу үшін 880-ді көбейтеміз 22,4 литрге, бөлеміз 88-ге. 880-ді 88-ге бөлсем 10, 22,4-ге көбейтсек 224 литр екен. Демек, массасы 880 грамм темірдегі сульфидінде азот қышқылымен әсер еткенде бөлінетін күкірт сутектің көлемі 224 литр екен. Мана осымен электролиттік диссоциациялану теориясы тұрғысында қышқылдардың қасиеттерімен таныстық достар. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар.